Жаным. Ту, адамның ше, бір нормальный адам сияқты фонограммамен ән орындайын десем, естесіңдер ғой ше. Адам сияқты бір нормальный фонограммамен орындай салайыншы десем, жоқ, мынау видеороликте мен ғой айтып жатқаным. Соны қойып қойып, енді просто ілесіп айтып жатқаным ғой. Бір күлдіре бердіңдер ғой адамды ше, күлдіре бердіңдер. Жібере бермеңдерші ана смайликті. Бір адам сияқты мен де бір фонограммамен бір ән орындап көрейінші дедім өмірімде бірінші рет. Қоймадыңдар ғой, қайта қайта ха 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 деп жібере, күліп жібердім. Быт шықты фонограмма, көтім ашылып қалды. Не болды? Халыққа ұсталып қалдым сендердің кеселерінен. Күлмеңдер, адам жынады. Жоқ, бәрі менің дауысым ғой, фонограмма болсын болмасын, менің дауысым. Просто мына жерде әдемі орындағанда, мен қазір бұны живой орындай алмаймын да, себебі бұның минусовкасы жоқ менде. Бұны мен киноның ана саундтрегі да, бұл кинода болған ән ғой. Бұл әшейін не, қандай не, ой, өтірік емес е. Сенбесең, кетші, Жанболат.